Біздің кәсіпорын 20 жыл бойы түрлі мақсаттағы дәрілік препараттарды табысты өндіріп келеді. Біз фармацевтика саласындағы ғылымның дамуын қадағалаймыз, жаңа технологияларды талдаймыз және енгіземіз. Өнімдеріміздің желісін үнемі жаңартып отырамыз. Біздің зауытта түйіршіктегіштен өздігінен жабысатын затаңбаларды желімдеу жөніндегі автоматты желіге дейін дәрілік заттарды өндіруге арналған түрлі жабдық ұсынылған. 5 жыл бұрын біздің зауыт Самарадағы дәрі-дәрмектер мен биологиялық қоспалар өндіретін ірі холдингтің құрамына кірді. Қосылу бізге өндірістік қуатты арттыруға мүмкіндік берді. Холдинг басшылығы кәсіпорынды кеңейту жолдарын іздеуді шешті. Нәтижелі жұмыс істеген жылдар ішінде біз таблеткалар, витаминдер, ұнтақтағы дәрілер өндірумен айналыстық. Өнім шығару үшін біз фармацевтикалық жабдыққа қойылатын барлық халықаралық талаптарға жауап беретін заманауи техниканы пайдаланамыз. 2 ай бұрын біздің кәсіпорынға 6 ай ішінде тәжірибелік өнімді, бауыр ауруларын емдеуге арналған таблеткаларды шығаруды үлгеру міндеті қойылды. Шығаруға жоспарланған өнім тәжірибелік болғандықтан, басшылық препарат өндірісінің рентабелділігін және сатып алушылар арасында танымалдылығын талдағысы келді, өнімділігі сағатына 180 мың таблетка болатын машина қажет болды. Біз әр түрлі формадағы таблеткаларды шығаруды қамтамасыз ететін планшеттік пресс сатып алғымыз келді. Планшеттік пресс таблеткалардың массасын пресс-тегу арқылы таблеткаларды автоматты түрде өндіру үшін қолданылады. Планшеттік жабдықтың көп мөлшері бар, зертханалық таблеткаларды басу, айналмалы таблеткаларды басу, планшеттік престердің гидравликалық және пневматикалық модельдері. Мен кәсіпорында 15 жылдан бері бас инженер болып жұмыс істеймін. Мен зауытта өндірісті, жабдықты жақсы білемін. Маған таблетка баспасөзін іздеу тапсырылды. Мен қиын мәселені шешуді ең танымал әдіспен бастадым. Интернеттен іздеу. Әріптестерімнің ұсынысы бойынша мен бірінші кезекте еуропалық өндірушілерге жүгіндім. Мен планшеттік пресс шығаратын екі компанияны өзім таңдадым, біреуі Италияда, екіншісі Нидерландыда. Оларға электронды пошта арқылы өтініш жібергеннен кейін, 3 күннен кейін мен итальяндық компаниядан жауап алдым. Ол мұнда орындаудағы машинаны тоқтатта тұруға байланысты берілген параметрлер машинасын қол алматынын айтты. Нидерландыдан келген компанияға электронды хатта ТМД елдермен жұмыс істемейтінін жазды. Бірінші қадам мен үшін сәтті болмады. Білдім, деп жауап езін қатнық положение, және жалғастырды іздеу шешімдер міндеттері. Мен екі қыта өндірушісінен таблетка баспасөзінің құсас нұсқасын таптым. Олар мен телефон арқылы балансқа шықты. Бір компанияның менеджері үлкен жүктемеге байланысты машинаны 5 алдан келін шығара алатындығын айтты. Маған өндірісті жарты жылдан келін іске қосу керек болды. Осы кезеңде біз өнімді тіркеу рәсімін қосуды жоспарладық, сондықтан мен ұсыныстан бас тарттым. Тағы бір компания менімен қыта тілінде сөйлесе бастады. Мен әңгімені ақтадым. Нәтижесінде таблетка баспасөзін өз бетімше таңдау мүмкін емес деген қорытындыға келдім. Және маманға хабарласуды шештім. Маған машина, оның мүмкіндіктері туралы толық ақпарат беретін, жабдықты шикізатымызда сынатын, жеткізу шарттары туралы татын кәсібі маман керек болды. Бастапқыда қытайлық делдалдарды қарастырмау туралы шешім қабылданды. Көбінесе Қытайдан өндірушілердің тікелей өкілдері болады. Мен бұл кезеңді қайтадан өткізгім келмеді. Және ресейлік делдалдардың көмегіне жүгінуді шештім. Мен келесі критерийлерге сүйене отырып, маман таңдадым. Фармацевтикалық жабдықтарды сату нарығында ұзақ уақыт жұмыс істеу, клиенттердің оң пікірлері, компания сатында ақпараттың қолжетімділігі, машинаны жеткізудің ыңғайлы шарттары. Осы параметрлер бойынша мен 4 компанияны таңдадым. Барлығына электронды пошта арқылы сұрау жіберіп, мен 2 компаниядан жауап алмадым. Красноярск қаласынан келген бір компания олардың жөндеу бойынша маманы жоқ екенін ескертті, және жабдықты орнатудың барлық процедурасын өз бетінше орындау қажет болады. Бұл опция маған ұнамады. Мәскеуден келген компания менеджері маған сұрақтарыма сауатты және сындарлы жауап бере алды. Маған бұл маманың іскерлік көзқарасы ұнады. Менеджер сыпайы түрде сөйледі. Шикізаттың сипаттамасы, жабдықтың қажетті қуаты туралы көптеген сұрақтар қойды, таблеткалардың қандай түрлерін шығару жоспарланған. Телефон арқылы алдын ала кеңес алғаннан кейін маман айналмалы таблетка престерін ұсынды.
Мен бұл нұсқаны біздің компания басшылығымен келісіп, біз таңдалған машинаны жеткізуге келісім жасастық. Бүкіл өндіріс кезеңінде мен электронды поштаға тапсырысымның дайындығы туралы есеп алдым. Планшеттік пресс жасалған кезде менеджер жабдықтың жұмысының бейнесін жіберді. Онда мен біздің айналмалы планшеттік пресс тот баспалтын болаттан жасалғанын көрдім. Барлық жағынан баспасөздің барлық бөліктеріне қол жетімді. Жұмыс аймағы мөлдір пластикалық қалқандармен жабылған. Басу күші мен өнімділігін бір қалыпты реттеу бар. Менің тапсырысым шарт бойынша көрсетілген мерзімде жеткізілді. Баспасөздің жұмыс схемасы редуктор арқылы электр қозғалтқышынан отыр орналасқан білікке айналу болып табылады. Ротордың айналу жылдамдығы реттеледі. Баспасөз автоматты режимде жұмыс істеді. Атқарылған жұмыстың нәтижесіне көңілім толды. Мүмкін мен осында қысқа мерзімде осында керемет нәтижеге қол жеткізе алмас едім. Егер мен машинаны өз бетімен таңдасам. Тәжірибе көрсеткенде, мен дұрыс жұмыс жасадым. Жабдықты таңдауда кәсіби маманнан көмек сұрадым. Егер сен жалғыз емесің, ал егер саған білікті маман көмектесетін болса, онда міндетті шешу тағы да жағымды әрекетке айналады.